құрметті ағалар апалар, сол жағымызда төрт этаждық ғимарат тұр, көрдіңіздер ме сіздер? Сол шайтанға тас лақтыратын жер. Енді бұл шайтанға тас лақтыру, бұл да қажылықтың абыретін адылар. Шайтанға тас лақтыру да қажылықтың абыретін адылар. Енді жәнберді Ибрахим алейхиссалам баласын құрметті ашалайын деген кезінде шайтан келеді малға. Сөйтеді де, ей Ибрахим, жасың болса 90-нан асып 100-ге таяғын. Алла тағала енді саған бір ұл бере ма, бермей ма? Мына балаңды не үшін құрбандыққа шалайын деп жатырсың? Алла тағаланың жаңағы бұндай бір сынағына неге иә деп бөлтіп жасап жатырсың дегенде Ибрахим алейхиссалам кет шайтан кет деп жеті рет шайтанға тас лақтырған екен. Сосын Ибрахим алейхиссаламды көндірмеген шайтан барып Хажар анамызға барған екен. Хажар анамызға барып Алланың пайғамбары деп жүргенін Ибрахим таза былай айтқан кезде миынан ақыл есінен адасқан